Бүгін Қазавтожол ұлттық компаниясы акционерлік қоғамы облыстық филиалының бұрынғы директоры Асқар Жанкенге қатысты сот үкімі шықты. Естеріңізге сала кетейік, ол ақпан айының 23 күні 2 миллион теңге пара алып жатқан жерінде құрықталған болатын. Асқар Жанкеннің қалтасына заңсыз ақшаны Қазавтожол кәсіпорны жетекшілерінің бірі салған. Серіктестік қомақты қаражатты беру арқылы өздері атқармаған жұмысты жабық күйінде қалдыруға ниеттеніпті. Бірақ арам ой іске аспады. Асқар Жанкенге қатысты тергеу жұмыстары 5 айға созылды. Бұл уақыт аралығында бірнеше сот отырысы өтті. Заң бұзушы өз кінәсін бірден мойындаған еді. Осы үшін оңай табысқа кенелмек болған жанның адвокаты Дәулет Өмірәлин судьяға жазаны айыппұл ретінде кесуді сұрады. Азаматтың туған туыстары 120 миллион теңге төлеп, Жанкенді темір тордың ар жағынан алып шығуға дайын екендіктерін де білдірді. Енді бүгін бұл іске соңғы нүкте қойылды. Сот приговорил Жанкина Астара Советовича признать виновным в совершении уголовного правонарушения присмотра статьей 366. Айыпталушы Асқар Жанкиннің жасаған ісіне байланысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 366 бабы 2-ші тармағы бойынша оған айыппұл салынсын. Ол бір айдың ішінде 120 миллион теңге төлеуі тиіс. Алайда 5 ай бойы тергеу изоляторында отырғандықтан бұл сома 1 миллион теңгеге қысқартылып 119 миллион теңгені құрады. Жанкиннің атына жазылған барлық дүние мүлкі тәркіленсін. Бұдан бұлай мүлде мемлекеттік қызметке орналаса алмайды.